Ғұмырыңды ұзартудың бар сыры оны қысқартпаудан тұрады. Ғұмырыңды ұзартқың келсе, тамақты тарта іш. Арыстан аш, доңыз тоқ болады. Табиғи мөлшерден асып кетсе, артық тойыну да, аштық та, басқасы да жақсы емес. Түскі тамақты аз же, ал кешкі тамақты одан да аз же. Өйткені бүкіл дененің саулығы біздің асқазанымыздың ұстаханасында шыңдалады. Ұлы адамдардың барлығы әрқашан тамақты тарта ішкен. Мөлшерден асырып жіберсең, ең сүйкімді нәрсенің өзі сүйкімсіз нәрсеге айналады. Біз неғұрлым азға әдеттенсек, жоқшылық бізге соғұрлым болмашы қатер төндіреді. Көл көсір молшылықтан бас тартқан адамды жоқшылықтан құтылды де. Қуаныш сезімі адамды өмірдің әрбір лүпіліне сезімтал ете отырып, денені нығайтады. Ғұмырды қысқартатын әсерлердің ішінде үрей, мұң, уайым, зарығу, жігерсіз, күндеу, жек көру басым орын алады. Сырқаттың анағұрлым ықпалды одақтасы ауру адамның уайымға салынуы. Жанды емдемей тұрып, тәнді емдеуге болмайды. Қанағат пен еңбек адамның нағыз қос дәрігері. Еңбек оның тәбетін ашат, ал қанағат қылу оны артық пайдалануға кедергі жасайды. Бас артық ештеңе болмасын деген асыл қағиданы үнемі жастардың есіне салып отырған жөн. Өзінің барлық жерде кекірігі азып тойынумен жүрегі айнудан сақтау үшін солай ету керек.